Жаза енді ол қалай беріледі? Мен оны екінші мәселе. Ол сол жергілікті сотқа байланысты. Ол соттың құзыретіндегі дүние ғой. Сот қалай бағалайды оны? Қай жағынан бағалайды? Қайтып бағалайды? Ол соттың құзыреті. Мен оған парламент 500 сұрады, мен оларға баға бере алмаймын. Оның бәрі заңдармен реттелген бізде. Заңды бұзуға ешкімде ондай құқық берілмеген. Деп ойлаймын. Егер де ол енді заңды бұзып жатса, заңды біз сақтамасақ, заңменен жүрмесек, ол түбі білесіздер ғой, қандай жағдайларға алып келіп соғатынын. Сіздің бұл сұрағыңызға жауап беру үшін әрбір адамның әрекетіндегі қандай құқық бұзушылық бар екенін туралы материалмен танысуым керек. Ондай материал менде жоқ. Сондықтан бұл сұрағыңызға мен нақты жауап айта алмаймын. Әр адам өз бетінше көшеге шыға беретін болса, әр көшені жаба беретін болса, әр жерде жиналыстар өте беретін болса, ол екінші бір адамның құқығын шектейді. Сапарға шығып бара жатқан адамның, я жолға шығып бара жатқан. Соқтан бәрі заң шеңберінде жүзеге асу керек деп есептеймін. Рұқсат етілмеген митингіге шыққан азаматтарға байланысты тиісті талаптар бар. Сондықтан енді мемлекет басшысы айтты ғой, енді митингтерге рұқсат береміз. Бәрі де заңмен, ретімен болсын деген. Сондықтан заңның басымдық болғаны дұрыс қой деп ойлаймын. Жаза лайықты деп ойлаймын. Енді оның жазасын менің қасымда болған жоқпын ғой. Сондықтан тиісті құқық органдар анықтайтын шығар.